демексіз, біз бүгін қазақтың қара алтынын атаған мұнай туралы айтамыз. Мұнай шаңғыс, майлы, түсі қара көмір болады. Өзіне тән иісі бар сұйықты. Ол суда жеңіл ерімейді, органикалық өткізге ериді. Пайдалы қазбалардың ең маңызды түрі. Мұнайдың белгісі. Мұнай жер және су астынан алынады. Оны судай болаттармен алады. Жер астынан алынған мұнайда су көп болады. Оны шикі мұнай деп атайды. Шикі мұнайды судан және қосалқы газдардан тазартып өңдеуге жібереді. Тазартылған мұнай далалық мұнай деп аталады. Сондықтан ол электроникада эфирлік ретінде қолданылады. Қазақстанда 160 мұнай кеніші бар. Олардың ішінде Антыналық электр және маңғысы алаптарында Каспий болған қарындарынан алады. Бағадан қаласында 1963 жылы ашылған мұнай зауыты бар. Мұнайдан Қазақстаннан 200-ден астам заттар алынады. Мұнай қалдығынан парашютті мазут алынады. Мазуттан секен тұтышы машина жағармайлары алынады. Машина, жүктер, маталар, пластмасс, трубалар, бензин, керосин, су, краска, бактар алынады. Мен әкеммен теледидардан мұнай туралы көрдім, қызығып кеттім. Мұнай деген не? Сен мұнай деген білмейсің бе? Әрине, мұнай өлкеде Қазақстанда 12-ші орында тұр. Қане достар? Өлкегіш айлықты алай, күлік. Мал есімде мұнайдан жасалған. Қане сайнап, есімдері сосай. Ол мұнайдан жасалған. Ол сосылады. Балға. Мен қазір балғаден тасымал стекерді соғам. Ол қатты. Мен түсіндім. Қатты сосылады, жұмсақ болады. Енді мен жерде жасаймын. Осы маған сол күнбағыс майы ұдық-ұласын қызықтық керек. Мен қазір біраз стақандағы суға Babamız koyup kıyamdı. Arastıramın. Sırandarmay sudun betingedir. Енді мен ытыр суатты сияқты кıyamdı. Көрейді не болады. Мұнай осылай болады. Мұнай судан жеңіл ерімейді. Оның лақтарын әкелдім. Мұнайдан жасалған лақтарын әкелдім. Қандай әдемі болды.